Балалар, сәлем, қалайсыңдар? Тойдан сарқытты аштық. Міне, балалар деген уже бөлісіп, таласып, сөйтіп жатыр. Ана кішкентайды алып алып бір чупа-чупсты. Әкеле ғой, ашып берейін шоколадтарыңды. Сол, қазір шай ішеміз. Амирханның бір тұсаукесерінен естелік. Елмұраттың досы Мирлан келіп жатыр бізге қонаққа. Елмұратқа еще подаркасы бар екен. Ой, рахмет, Мирлан, саған. Күшті. Кел, кіре ғой. Кел, кіре ғой, төрлет, кел. Менде ар жақта Бравл Старс, Melon Playground. Вули вули баба. Балаларға жұмыртқа қуырып жатырмын. Балалардың сүйікті жұмыртқасы. Баршаңызға ас болсын. Балаларды сабаққа алып келе жатырмын, бұйыртса. Ауа райы сондай тамаша, шамалы жел бар, бірақ. Быстрей! Седьмой Б. Голову переобуваем, сели. Достар, қызыма кішігірім сыйлық ағаларының атынан. Раскраска алдық. Іші деген керемет. Как раз осындай қызық. Мында наклейкалары бар екен, қараңыздар. Міне, сонымен қасына карандашы және кішігірім кукла, өзінің сүйікті куклалары және ободок. Қазір осының сыртын әдемілеп қаптап, кешкісін келгенде ағаларының атынан сыйлық ретінде беретін боламыз. Осылай.